Құрметті көрермен, сөз төркіні жобасының кезекті шығарылымы. Бұл шығарылым дәмді шығарылым болмақ. Біз Қарағанды қаласы Жұмабек Тәшенов атындағы жалпы білім беретін мектеп ғимаратына келдік. Әз Наурыз мейрамы аясында біздің әжелеріміздің ұлттық тағамы, оның ішінде көнерген, ұмытылып бара жатқан тағамдармен танысатын боламыз. Армысыздар, құрметті әріптестер. Жұмабек Тәшенов атындағы жалпы білім беретін мектеп ұмыт болған ұлттық тағамдар атты мастер-классымызды тамашалауға рұқсат етіңіздер. Құрметті оқушылар, енді біздің міндетіміз осы ұмыт болып бара жатқан ұлттық тағамдарды оқушыларға, жастарға көрсету ғой. Енді бұл бауырсақ түркітілдес халықтардың бәрінде де кездеседі. Мысалы көршілес қырғыздарда бауырсақ чома деп аталады екен. Енді ши бауырсақты негізінен балаларға, жастарға береді екен. Бауырсақ деген сөздің негізі мағынасы бауыр ойып, бір-біріне бауыр болып, тату болсын, бірлесіп жүрсін деген мағынада жасайды екен. Біз соны енді үлестен көрсетіп отырмыз. Бауырсақ енді Қазақстан үлкен ғой, енді әр өңірінде әртүрлі жасалады екен. Мысалға Найман ши бауырсағы, шығыстың бауырсағы деп аталып жатады екен. Енді қазір енді бұның жасалу түрлері әртүрлі ғой. Мысалы жұмыртқамен де ғана жасап жатады, мынандай кулинарлық майдан да жасап жатады. Енді мен бүгін сіздерге балалар негізінен осы қазақтар қалай жасады, соған тоқталып кетейін. Енді көбіне тоң майды қолданады екен. Қойдың, содан кейін жаңағы ірі қара малдың майларын шыжғырады. Енді бұған қазір енді кішкене сұйық май қосып жатамыз, жаңағы дәмді болсын деп. Енді бауырсақ қосып жатады, сүт қосып жатады, немесе жылытпалап, сосын су қосып жатады. Енді мен бүгін қазір осының бір кішкене үлгісін көрсетейін сіздерге. Яғни ұнды жаңағындай ортасын бөліп ашамыз жағы, кішкене сүт қосамыз, жылытпалаған. Су да қосып жатады екен. Енді мен бір жұмыртқа ғана қосайын деп тұрмын. Негізі бұған бауырсақ жұмыртқа қоспайды екен қазақтар. Содан кейін араластырамыз. Содан кейін кішкене енді қант қосуға болады, дәмді болу үшін. Енді бұл түгелі жақтарда қосты деп айтпаймын, енді қосып көрейік кішкене. Кішкене шым-шым тұз қосуға болады. Енді осының бәрін араластырамыз. Енді мен жаңа айттым ғой сіздерге, мен мына майларды қолданбаймын, нақты қазақтың майын қолданайын деп тұрмын. Соған мен тоң майды қосамын. Енді үйде қаншалықты көлемде жасайсыздар, көресіздер ғой, соған байланысты қосып, көп қып илеп аласыздар. Мен енді үлгісін ғана көрсеттім. Енді дайын біз үйде жасап әкелдік, тура осы рецептімен. Қазір мен оқушыларға көрсетейін. Оқтауды аламыз да, біз бұны жақсылап тұрып жаямыз. Жая бер, Назерке, менімен қарап тұрып. Мынаны былай ұсақ-ұсақ қып кесеміз. Енді қазір көрсетіп жүрмін, мынаны бүйтіп домалатасыңдар. Енді келе ойнатам. Балнұр, сосын бүйтіп кесе бересің, Балнұр. Кел, Балнұр. Балнұр, көрсете бересің. Енді майдыға да сол тоң майды қолданамыз көбіне, кішкене сұйық май қосылған. Енді бір кішкене үлгісін көрсетейін сіздерге. Шай ішкенде өте дәмді. Бұл пісіп жатыр міне. Осындай үлгісі пайда болады содан кейін. Оны ұлттық тағамымыз. Ши бауырсақ. Біздің ертеде келе жатқан, мына біздің ата-бабаларымыздың сондай бір кең пейілді, керемет дана болған ғой біздің ертедегі әжелеріміз, аналарымыз. Ол кісілер мінекей осындай малдың жүрегінен, ірі малдың, жылқының, сиырдың жүрегінен үлпершек деген өте бір тамаша дәм жасаған екен. Қазір мінекей мынау, мінекей қарасаңыздар, мінекей мынандай. Көрдің бе? Осылай мінекей мынау дайын түрі. Үлпершек деп мінекей мынандай жүректі аламыз. Осы жүректің ішіне ең дәмді деген ет бізде. Ол қазы, білесіздер. Мінекей қазыдан, жақсы майлы еттерінен, мінекей турап ішіне салып, жаңағыдай екі жағын сосын қайрадан тігіп, қазанға салып пісіреміз. Ол жаңағы метрі. Ал енді, жүректі пісіреміз солай. Ал енді қазір біз қалай жасаймыз? Мінекей осылай турап, қазір мына жүректің ішіне біз саламыз. Неге бұл үлпершек деп аталды? Бұл үлпершек деген біздің әкелеріміз қыз баланы өте жақсы көрген, еркелеткен. Сонда менің үлпершегім, үлпілдеген үлпершегім деп атаған екен. Яғни неге оны жүрекке салды ол үлпершекті? Адамның жүрегі ақ ниетімен мінекей осылай қыз балаларға жасаған екен. Жүректің ішіне осылардың мінекей барын, мынау ең дәмді еттерін салып, жаңағыдай үлпершек жасаған екен. Ал енді әсіресе бұны кімге жасады? Біздің қазақ халқында балаларды
атасы, әжесі бауырына басады, иә. Сонда жаңағы ұзатылған қыз төркіндеп келгенде, әуелі атасы мен әжесі құшақтап, бауырына басып, иә, жақсы көріп, сөйтіп жатқанда әкесі мен шешесі кішкене сыртта тұрады ғой. Бұл өзі қазақ халқының өзі сондай менталитеті ғой. Сол кезде ана кісі жаңағыдай шешесі осындай үлпершек жасайды екен. Қызым, қайда жүрсең де сен менің жүрегімдесің деген сияқты сөздер. Яғни ақ ішіндегі ақ адал ниетімен осындай үлпершек жасайды. Үлпершек деп неке сол үшін айтылған екен. Жүректен жасалған үлпершек, яғни менің сен жүрегімдесің деген сөздер. Неке. Жақсы, енді мыналардың бәрін қазір мынаны ішіне салайық, неке. Салар. Осылай саламыз. Ең жақсы деген көрдіңіздер ғой, иә? Және де бұны қай уақытта жасаған? Қазағымыздың кең пейілділігі соншалы. Ол көшпенді халық бізде өздері көшіп кеткенде осындай үлпершектің өйткені өте жақсы сақталатын тағам екен. Өздері көшіп кеткенде жаңағы жерді қазып, мынаның сыртын, жүректің сыртына саз балшық жағып, жерді қазып сол жерге көміп кетеді екен. Сосын үстін ақырын ғана былай төмпешік қылады. Сонда жолда келе жатқан жолаушылар ана төмпешікті көрсе, ол мына жерде тамақ бар екен деген сияқты. Ертеде бәрі қазіргідей машина жоқ қой, бәрі жаяу жүрді, иә, атпен жүрді, алыс жерлерге барды. Неке сол кезде өздеріне жаңағыдай тамақ болсын деп біздің қазақ халқы, аналарымыз, әжелеріміз осылай үлпершектерді жолаушыларға да қойып кеткен екен. Өзіміз енді жасап жүрміз енді, бірақ негізі үлкен тойларда жасаса болады ғой. Әсіресе қыз баласын үйіне шақырғанда осындай үлпершек берсе, қызым, міне сен менің жүрегімсің, әр уақытта сен менің жүрегімдесің деген ақ адал ниетпен жасайды екен бұны. Енді мынаны қазір біз осылай мінекей тігеміз. Бұны тігуі де оп-оңай, міне. Үлпершек жайлы ертеде мынандай жұмбақ болған екен. Ішін қанға толтырдым, жүректің іші қан ғой толған. Ішін қанға толтырдым, талға апарып байладым деген. Ол не? Не деп ойлайсыздар мысалы? Бұның шешуі. Оның шешуі бүлдірген. Яғни бүлдіргеннің дәмі адам бір татқаннан кейін дәмі ауыздан кетпейді ғой, иә? Не сол сияқты, яғни осы үлпершекті де сол бүлдіргенге теңеген екен. Сосын осында қазанға саламыз да, 1-2 сағаттың ішінде кәдімгі ет сияқты пісіреміз. Бұны ертеде қалай сақтаған біздің аналарымыз жаңағы қыздары келгенше? Осылай жасап, сосын анау бұл кезде енді тоңазытқыш деген жоқ қой. Осылай жасап, ұнның арасына сақтап қойған екен. Ұнның арасы салқын болған, көрдіңіз бе? Қандай дана халық болғанбыз, біздің ата-бабаларымыз сол кезде. Солай сақтап қойып, қызы келгенде осылай шығарып пісіре қояды екен. Бұл әбден, ұнның арасында тұрғанда әбден өзі бабына келеді екен, өте дәмді болып, сол кезде пісіп шығады екен. Ежелден келе жатқан қазақ халқының тағамдарының бірі қарын бүрме тағамын қазір біз. Қарын бүрме. Қарын бүрме, иә. Қарын бүрмеміз біздің дайын болғандағы қалпы мынандай болады мінекей. Бұны біз қалай жасаймыз? Бұны жылқының қарнынан аламыз да, оның не жағы, үш жағы, екі жағы кесілмеу керек. Өйткені сөлдер шығып кетеді. Бірінші қарынды аламыз да, осы қарынды жуып, шайып, мінекей тазалап, мынау жылқының қарны болады. Бір жағы тігілген, екінші жағы аузы болады. Осы қарынның ішіне біз қазір қарын бүрмені жасау үшін қандай құрамы болады екен. Оның ішіне салынады, мынандай кесек еттер, майлы болғаны жөн болады. Май аз болса, біз мынандай қойдың құйрық майынан қосып, дәмді болу үшін жасауға болады. Және қазіргі заман талабына сай, біз сәбіз қоссақ та болады, картоп қосамыз мінекей. Дәм беру үшін. Иә, дәм беру үшін. Қазір етті аламыз да, біз жақсылап тұрып, оны төртбұрыштап тураймыз. Иә, бұл тағам өзі өте тойымды. Бұл тағам өте тойымды. Бұны кесек түрінде де жобасыменен өзінің жамбас, жілік, омыртқа бәрін қосып, үлкен қарынның ішіне де жасауға болады. Ал біз қазір оны кесіп те төртбұрыштап кесіп, барлығын қарынның ішіне сыйымды болу үшін осылай да жасауға болады екен. Еттерді төртбұрыштап тураймыз. Тойымды тағам екен, және ол жолда жылтуды қажет етпейді екен. Сол жолаушылардың қоржындарына салып, алыс жолға сапарға шыққанда салып беретін тағамның бірі екен. Бұл өте тағам көп жасала бермейді екен.
бұл өзінің қонақ шақырған кезде үйде осындай қарынды еттің нанын салып астына кәдімгідей қонақ шақырғанда кәделі тағам ретінде ұсынған екен. Иә, бұл өте жойылып бара жатыр деп айтармыз қазір. Бірақ сол жойылып бара жатқан тағамымызды біз осы жастардың болашақ, жас отбасылардың ойларына түсіріп қайтадан жаңғырып жатқан жайымыз бар, жаңғыртып жатқан. Міне сәбізді де аса сақтамаймыз, өйткені бұл 2-3 сағаттың көлемінде пісетін болады. Иә, бұның бәрін қазір турап біткеннен кейін тегешке салып, тұзын бірінші дәмдеуіштерін қосып бәрін дайындап аламыз. Картоптарды да мінекей бір қалыпты ортасынан жай ғана кесіп салатын боламыз. Жуаны да турауға болады мінекей. Өйткені бұл дәмді болу керекші. Оған қазы да қосуға болады. Иә, қазы қосуға болады. Көп дәмдеуіштерде қажет етеді. Тұзымыз бар, бұрышымыз бар. Өте дәмді болу үшін осының барлығын қосып бірінші тұздап бұрыштап аламыз. Иә, міне өздеріңіз көріп тұрғандай бәрін бұрыштап, тұздап, енді осыны аламыз да біз араластырамыз. Өйткені тұз бұрышымыз біздің бір қалыпты бәріне таралу керек. Көріп тұрғандай. Иә, енді мені қарынды аламыз да мына тұрған. Иә, көмектесіп бер. Мінекей қазіргі жас оқушылар, мінекей жастар да, осы бізді көріп отырған қауымдар да осы қарын бүрмені үйлерінде жасап көрсе өте дәмді, тойымды болады. Міне, осыны ары қарай салып бәрін. Иә, мынау жылқының өзінің еттері өте дәмді ғой. Ол адамға шипалы да екен. Осы қарының өзі жеке пісірсе де, осындай тағам жасап пісірсе де өте адамның денсаулығына пайдалы екен. Иә. Енді тағамымыздың бәрін салдық. Енді аузын жақсылап тұрып байлаймыз. Байлап аузын. Мынандай байлағаннан кейін оны суға 2-3 сағат қайнатамыз. Етті аса қатты пісіріп жібермей, өзінің қалпында қайнатқан жөн болады. Иә, енді біздің қарын бүрмеміз дайын болғандағысы, мінекей көріп тұрғандай. Жаңа айттым ғой, қарынның несі жыртығы болмау керек, аузы ғана болу керек. Мына жағы көріп тұрсыздар ма? Сүйірленіп келген. Ол жақта біз ашқан жоқпыз. Бұл не себепті? Бұл ұлтабар сияқты адамның тоқтығын ұстап тұрады деген сөз екен. Ерте кезде. Көрдіңіздер ме? Иә, сондай мәні бар екен өзінің. Сондықтан міне қарын бүрмеміз дайын болды.